Халқымыздың басым көпшілігі сайлауға қатысып, Нұр Отанға сенім артты. Алдағы 5 жылда ауқымды мәселелерді шешу үшін қолымызға өкілеттік берді. Бүгін елбасы парламент мәжілісінің 6-шы шақырылымына Нұр Отан партиясынан сайланған депутаттармен кездесу барысында осылай деді. Президент мандатқа ие болған халық қалаулыларын құттықтап, алдағы атқаратын шаруаларға тоқталып өтті. Парламент пен үкімет жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссия жүйелі жұмыс істеп, Нұр Отан нақты істің партиясы екендігін тағы бір мәрте дәлелдеу керек. Бюджет қаржысының тиімді жұмсалуын қатаң қадағалап, барлық әлеуметтік топтармен кері байланысты бекемдеу қажет. Сондай-ақ депутаттар үкіметпен тығыз жұмыс істеп, ұлт жоспарымен 5 институционалдық реформаны заңды тұрғыда қамтамасыз етуі тиіс дейді мемлекет басшысы. Халқымыздың басым көпшілігі бұрын соңды болмаған сайлауда қатынасып 77%-тен артығы біздің партиямызға үлкен сенім артты. Біздің сайлаудағы бағдарымыздың негізі платформамыз ол 5 институционалдық реформа, өздеріңіз білесіздер. Бұл бағыттағы ауқымды жұмыстар тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына тың қарқымен жалғасатын болады. Биылғы сайлаудың жылы тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы мереке, ол үшін қабылданған жоспар бар. Не істеуіміз керек биылғы жылда? Халыққа қалай көрсетуіміз керек? Қиын жағдайға тап болған жыл болып тұр бір жағынан, бірақ та тек қана мереке менен айғай шумен емес, әр қазақстандыққа осы 25 жылдағы істеген жұмыстың нәтижесін көрсетіп, қуанатындай жағдай жасауымыз керек.